Қайырлы күн, сіздермен Айрин. Мен қазір Мумбайдан Мальдивиге дейінгі 8 күндік круизімдамын. Менің кемем Коста Виктория деп аталынады. Міне көрсеңіздер. Мен сіздерге кемені таныстырып өтейін. Кемем 1 сағат егерім 1 сағат болар қасқа. Бұл жерде бүгін біз теңіздеміз. Кеше Мумбайдан шықтық. Мінекей көп адамдар. Сағат бізде 9:30 қазір. Күн ыстық, 30 градус. Барлығы демалуда. Мұнда қазір фитнес болып жатыр. Мен сіздерге бір көрсетіп өтейін. Кейбір мен кеше көрсетпей жатыр, мен бір әңгіме айтайын. Кеше мысалы индустармен сөйлестім. Мен сіздерге Мумбайдан Гочинға дейін $645 берген. Ал мен Мумбайдан Мальдивиге дейін небәрі $200 біздің ақшамен $400 беріп отырмын. Ол деген ары кетсе бір 80 мың теңге ғой. Вот, мына жерде қазір фитнес жасады, ұйықтап қалғандар үшін. Таңертеңгі жаңа жаттығулар сағат 6:30-7-де болады. Кейін уже сағат 10-да 11-де болады. 9:30-нан 10:30-ға дейін, то есть. Вот. Мен 6:30 қатыстым, себебі өзімді видеоға түсіре алмаймын, так как өзім зарядка жасап отырамын. Так, мен сіздерге кемені көрсетейін. Бұл 11-ші палуба деп аталынады. Себебі 11-ші палубада ең жоғарғысы. Ол жерде адамдар бассейн болады, тамақтанатын жер. Окей. Вот, сондай. Қазір мен 5-ші этаждан бастап сіздерге көрсететін болайын. Бірінші 5-ші этаждан сіздерді таныстырып өтейін. Мінекей Костаның үлгісі. 5-ші этажда бізде мұнда информационный центр бар. Information центр. Және ортада сахна. Бұл сахнада кешке жақын билер сонда болады. Мұнда қазір Пандора білезіктерді көрсету болып жатыр. Мінекей көрсеңіздер болады. Бүгін неде болғандықтан, кемеде болғандықтан өте мінекей. Мұнда пастерді қалай сәндеу керек екенін көрсетеді. И косметикалар бар, спа-центрдің косметикалары. Сондай-ақ лотерея билет, если лотереяға билет алатын болсаңыздар, то есть выгодно. Мінекей сағат 11:30-да пицца жасау шоу болады. Мына жер бар, мінекей. Сен қалаған виноның дәмін көріп жүруіңе болады. Сондай-ақ мына жақта біздің Фантастик деген ресторанымыз бар. Ол Фантастик ресторанда біздер таңғы асты тамақтануға да, түскі асты да, кешкі асты да тамақтануға болады. Бірақ біздер таңғы және түскі асты перекустарды палубада 11-ші этажда тамақтанамыз. Себебі ол жерде фуршет болғандықтан таңда өзің аласың. Ал кешке ресторанда әдемі киініп, көйлекпен боянып тамақтанамыз. Сондай-ақ мына жер 6-шы этаж. 6-шы этажды көрсетіп қояйын. Төменнен 6-шы этажда мына жерде тур-центр. Бір басқа қалаға түскен кезінде осы жерден тур алып алсаң болады, өзің араласаң болады деген сияқты. Спа-центр бар. Спа-центрді көпсі көрсете бермейді, себебі спа-центр алу үшін платный процедура бар. Бесплатный процедура тек қана массаж, кажется. Yes. Так. Мына жерде спа-центр. Мінекей мен джим бар еді. Фитнес. Thank you so much. Мына жерде бізде фитнес бар, фитнес зал. Мінекей ар жағында тағы бір комната бар, то есть
гантель көтеру үшін. Так. И тағы да мен сіздерде мына жерде фитнес, спа, то есть көрдіңіздер ғой да, бөліп сала қойын онда. Сейчас көрсетіп өтіп жатырмын сіздерге. Так, жалғастырамыз. Эфирден алшақтамаңыздар.